Достар, біз өзімізге продукт алуға келдік. Көрдіңіздер ғой, достар, мына влог осылай жүреді ғой. Бізде Zflix. Мен, как обычно, лайфстайл адамдарға көрсетіп бәрін. Иә, достар. Так. Бізде бүгін Zflix өзіне керемет продукты алып жатыр. Біз Шымкентте жиналдық алты бақанмен. Ас болсын. Ана жақта Нұрас жүр бізде. Қараңдар, продукты жинап. Ана арбаны іздеп көрдіңдер ма? Ана тек ана тележканы. Кәне, мен бір переход жасайыншы әдемі. Жеге, мен қазір Достар, бізде Нұрас өзінше продукты жинап жүр. Продукты дегенде чисто напиток. Бізде мына жерде еще Тимур Омаров. Тимур, не алдың? Ема, Тимур прям андай. Короче, жұмыртқа қуырамын да. Жұмыртқаның үстіне сосиска, сосиска үстіне сырды қосамын. Ема. Но Тимур прям мамалар сияқты закуп жасайды. Еще Біз жас бала болған соң, біз андай да, типа Лейс па, иә, сондай ғой. Бізде Лейс, кола. Иә, но прям мамалар сияқты алады. А мен сытно и вкусно ғой. Ема. Достар, негізі біз не үшін келдік Шымкентке? Біздің ең маңызды мақсатымыз — ол жұмыс істеу, видео түсіру, футбол ойнау. Сотка. Бұл бізде влог солай. Мен 11 айфонға түсіріп жатырмын, так что качествосы екінші мировая война сияқты болады качествосы. Домофонмен түсіріп жатырмын. Домофонмен түсіріп жатырмын. Құтырып кеткен мыналардың. Кәне, көрсетші телефонын, кәне, көрсетші. Ема, қараңдарсай. Мыналардың құтырып кеткен слишком. Достар, Алло дедім да, құлағымды барабанға тақадым. Е-май, Нұрас, сенің телефоныңды алайын деп тұрмын ғой влогқа. Алло, родной, алло, естілмей жатыр. Қараңдар, достар, Нұрас кетіп бара жатыр бізде. Достар, мынау надоел. Зефрикс. Мінекей, Тұрар да. Каждый секунд түсіреді бір нәрсе. Вот осылай кішігірім. Каждый секунд. Міне. Достар, мен пока видеоны монтаждап жатырмын, сендерге бір затты айтып кетейін. Мен Инстаграм аккаунтыма жазылып кетсеңдер болады. Бұл жерде алты бақамен өте қызықты видеолар бар. И, достар, пожалуйста, мені 1000 подписчикке дейін жеткізіп кетейік. Сендер астыға өтіңдер, описанияда ссылка тұрады, сонымен кіріп, сендер подписаться етсеңдер, красавчик боласыңдар. Иә. Йоу, мен Нұрлан Егенбергенов, яғни Нони. Тұрардың арнасына қош келдіңдер. Алтыбақан Family. Құдай қаласа, біздің бұл істеп жатқан ісіміз жайдан жай іс емес, бұл ұлы бір мақсатқа жол. Әумин. Кішкентай кішкентай қадамдармен ұлы мақсат. Ол ұлы мақсат қандай екен, алдыңғы бөлімдерде талай айтқанбыз. Ол Лига чемпионовтың финалында Алтыбақанның профессиональный командасы ойнайтын дәрежеге дейін жету, иншалла. Сол үшін сендер бізді қолдаңдар, біз алға баса береміз, ей. Бір попытка по-братски қазір көретін боламыз, достар. Кім мықты бізде? Қайсы қолың күшті сен? Мынау еді ғой негізі. Мына блокқа ма? Иә. Давай, бір, Кім мықты? екі, үш. Да, мен екі қолмен. Бір, екі, үш. Ема. Мына жақтан, мына жақтан түсір. Асты тиіп жатыр ма? Ема, жоқ, тиіп жатқан жоқ. Мә, достар, қараңдар. Давай, Зефрикс, кішкене, давай, кішкене, давай, давай. Ема, мынау Нони слишком мутант, жиги. Слишком мутант қой. Иә, слишком. Ема, басымен екі қолын ұстап тұр ғой. Бір қолмен Зефрикстің басы, екі қолы. Давай, давай, баса бер, Нони. Давай, екі қолмен басса енді, екі қолсыз қол. Бастырмайды ғой, Нони. Ема. Шанс жоқ, иә, Нониға қарсы. Достар, если что, мен де ұтыламын. Енді қара, дәл осы міне, шанс ноль екенін көрдіңдер ғой, түсіндіңдер, иә, примерно уровень. Енді мен ананың қасында, мынау отыр ғой, міне, монстр, сап сары монстр Зефрикс сияқты болып қаламын Тимурға қарсы мен, потому что анаған қарсы, Тимурға қарсы вообще шанс ноль. Көрермендер араларында ешкім жеңе алмайсыңдар Тимур. Құрметті Тұрардың влогындағы адамдар, біз осындай үйде. Неше адам отыр, неше адам отыр? 53 адам отыр. Достар, давайте подлиннее жасайық. Қалай ауыстыратын еді бұны? Ана жерге қойып қойса, удобно ғой, оқимыз ғой. Не істеп жатырсың? Ана жерге. Прямой эфир кетіп жатыр. Қақта? Тиктокта. Қанша адам отыр деп? 55, 55. 55 адам отыр алты бақан тиктогында. Аз екен ғой еще. 101 адам отыр. Аз деп жатыр осында. Ана көрдің ба? Төрт арыстан, төрт арыстан атсын. Төрт арыстан. Төрт арыстан атса, онда біз уже неміз не істеп тұрық па? Шығынды жауып тұрық па? Достар, жаңа ғана біз үйде едік, енді уже поле жаққа келдік. Осылай болып қалды енді. Қазір біздер дейтін футбол ойнайтын боламыз. 4-ке 4, өкінішке орай, көп алтыбақан балалар келмей қалды енді, иә. Солай. Солай ма, Иә. Тұрар? Біз в общем общий составтан 8 бала болып кетіп тұрмыз ғой. Солай. Жағдай солай. Жағдай солай. Мен неге Алтыбақан формасын алған жоқпын? Мен алдым. Жоқ. Ай, достар, қазір барып бір екі моменттерді көрсететін боламыз футбольный. Осы жерде мен плотно өтірік айтып жібердім, потому что мен еш нәрсе түсіре алмадым, достар. Ана поляның іші суық болды, біз чисто футбол ойнадық. Видео түсіруге тым уақыт болған жоқ, бірақ Zefrix өзіне бір екі кадрлар түсірді. Ол кадрларды сендер Zefrix'ің арнасында жақында көретін боласыңдар. 26 тапсырады екен да. Е, не деп жатыр чат, не деп жатыр? Чат красавчик деп отыр ғой, қарасай. Көрдіңдер ма, осылай актив көтеру керек қой. Қанша адам отыр? КЗМ-нің нелері. Тек мен звондаймын, келе тұрсын. Көрсеңші, ана қандай қиын прическа, шашыңды алатын көрсете аласың ба? Қандай қиын. Мынау менікі мынау, иә? Келеді. Мынаны 2 айда бір рет аласың ба? Тез өсіп кетеді ғой. Неге көбірек алмайсың? Бұл әлемдегі ең мықты прическа. Жақында Артур Адидас үстінде қалды. А, төбеге жен онда. Давай! Fuck you! Эй! Болды, достар, біз ұйқыдан тұрдық. Мына жерде Тима, бізде Тимур. Сен бүкіл Алтыбақан ойыншыларға тамақ істеп берді дейді ғой. Тамақ істеп бердің ба? Қандай тамақ? Айтып берші. Істеп бердім. Бірінші, так, жұмыртқа, а бірінші сосиска, сосын жұмыртқа үстіне, сосын одан кейін сыр. Е, достар, шведский стол болған екен ғой, е, сендерде деген. Иә, достар, дәл солай. Иә, достар, дәл солай. Қалай ұйықтадың, Зеф? Айтып берші, пожалуйста. Неге фото түсіре алмағансың? Чилить етіп жатсың. Мына жерде Нұрас жүр. Қолын сүртіп. Че там, сен қалай ұйықтадың? Нормально ұйықтадың ба? Достойно ұйықтадың ба? 24 сағаттан кейін ұйықтадым бірақ. Ема. Кеше пойызда таң 3-те ұйықтадым, 4-те ұйықтадым. И бүгін 4-те ұйықтадым ғой. Бірақ сен екінші тұрған дейді ғой сен. Иә, неше тұрдың сен? 12-де ма? Бұл 12:30 тұрды. Иә. Ема. Ана жақта бізде Нони жатыр. Оны былай ұзақтан бір көрсете салайын. Болды, короче. Мына жерде ұйықтадық біз. Мына жерде Зеф пен Нұрас ұйықтап жатты. Мына жерде мен. Үйден барлығы кетіп қалған. Нони, Армандар поле қарауға кетті. Ал біз Нұрас екеуміз үйде қалдық. Зефрикс, Тимур барлығы қыдыруға кетті. Біз демалып жатырмыз үйде. Былай. Влог ұнап жатса, лайктарыңды басыңдар, ана тіркеліңдер обязательно. Достар, біз поляға келдік. Мынандай арендованный поле спортивный лагердің. И мына жерде бізде мынандай туман тұр. Біз барып тренироваться етіп жүрміз, достар. Не, топовый. Өмірімізде не дейді осындайда? Күніне бір видеодан түсіріп отырсақ, Жоқ, жоқ, жылына 365 видео Жоқ, түсіріп. ондай емес. Реалити шоу дейді. Күніне 12 видео түсіріп отырсақ, 2 күнде 24 видео түсірсек, қалған 8 күн демалуға болады. Болды, 5 ақ күн Реалити, болды. короче, біздің өмірімізде күнделікті видеолар, влогтар. Мынау ранчоның составы ғой, мынау осы үш адам. Мен Ранчоның составы осы. Мен ранчо Міне, жоқпын. ранчоның составы. Мен жоқпын не ранчода. Жоқ, жоқ. Соборный составсың сен. Ранчода барсың сен, бірақ игрок ретінде емес, сен ана свиньялар бар ғой. Біздер асырайтын, жем беріп, вот сондай ғой. 3 доллар 61 цент. Достар, қандай ғажап сумма дейсің. 143 ақ доллар табатын. 1436 доллар емес, 143 доллар. Ютуберлер мықты ақша табады деп ойлайсыңдар ғой. Міне, миллер айына 143 доллар табады. 143 доллар. Потолок сумма ғой негізі, Нони, да? Потолок сумма ма? Болды дейсің. Не істейін деп жатсың ба? Қорқытады да бұл. Турист. Болды деген кезде мен жібере саламын да. Бұл істей жатыр болған. Давай, давай, сөйтейікші, Миллер. Давай, чисто на не, на не. Киімінен тістеме, сілекейін жақ Жоқ, мына жерде, мына жерде. Ашсай онда қолды. Давай, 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 Миллер. Жоқ, жоқ, мен. Сухой давай. Миллер, давай. Аш, давай. Қазір мына жақтан түсірейін. Болды дейсің өзіңе, бірақ өзің до конца шыда. Істей жүрме андай. Жоқ, өзің болды дейсің. Болды онда. Давай, давай. Резко бастама, былай бастай бар. Мә, мен ақ тістеші Тима, мә. Мен Ана тістеші. беріп тұр. Жоқ, Миллердікі сочный. Миллердікі тәттірек. Е, көрсетші достар. Түсіріп жатырмын астынан. Сен андай қылып жазбай. А деп. Жоқ, жоқ, Еле жоқ. жоқ, просто спокойно. Надо Біреуге зиян келтірмей. Менікі күшті ба не? Миллер. Сенікі Жоқ, сен сочный. бос тұр. Сочный. Мына қатты болса қазір болмайды. О, мына осылай көріп. Мен достар қараңдар. Қолым арықтап кетті мен. Болды, болды. Ё-моё, мына деген. Сағат. А? Қай сен Нұрастікін көрші. Айфон Нұрас. Ал. Жоқ, Мә, тістеші. мынау не деймін Өзі да? жақсы көреді. Достар, не бұл? Бұл не, Нақ істейсіз? бұл не фетиш деймін да? Қара. Е, уақыт тістеме. Енді нақты істе. Нақты тістей. Нақты істеймін. Не- Өзі болды дейсің, иә? Одан не рахат аласың, Тима? Болды, болды. Сен андай, И- типа, несің ба? Вампир ғой ол. Мен, Тима, типа, молоденькийлерді жақсы көретін. Жоқ, оны қара. Мынау, мынау. Бүйтсің ба? Е, Вампир ма, типа? Осы екеуі қышиды. мынау не ғой? Қойшы. Иә, осы екеуі қа. Рентген болды ғой. Кәне. Мына Тиманың тісінің нелерін біліп алдық. Мына жері қисық екен. Қара. О, көрдің ба? Мына жері қисық. Стоматолог та осылай. Кайф соға бүйтіп, сағат. Сағат. Time that you rain my parade, and I didn't wanna write a song. I hit my phone up. My mama don't like you like she likes everyone. Бітті дедің. Қайға бітірейік дейсің. Бастал телефон. Полет режим қойдыңыз ба? Е, бала кайф. Hey yo, I'm in busy. Yeah, Mike Miller, my friend, drop. You saw me, so you know I can't boost on another love. Oh. Прикиньте, достар, дәл қазір біз караоке айтып отырсақ, бізге Бикул келеді ғой. Айтпай келген ғой Бикул. Ема. Потолок па? I'm falling apart, crying for you again. Oh, when are you next to me? Достар, біз челлендж түсіруге келдік. Мына жерде бәріміз өзіміздің формамызды киіп алғанбыз. Міне. Қазір барып керемет челлендж ойнайтын боламыз. Көреміз енді бүгін ұтамыз ба, ұтпаймыз ба. Мына әлі отыр. Люк открой, люк закрой, люк открой. Привет. Мә десең. Ана екі баклажка берсеші. Жигор. Сучка. Молодцы. Ема. Мінекей алдында Нони KZ. Ей, Басқа бірдеңе айтқысы келді деген сияқты. Атырау. Мінекей, ар жағында Нұр. Ей, мынауың GoPro. Ойбай. Чудо, мына не қазір не істейін деп жатырмыз? Балдар қоймай жатыр. Жетіп айтты шын. Миын жеп қоймай жатыр. Үш күннен бері бар ғой. Достар, біз компьютер ойнауға келдік. Алты бақамен КС 1-де 6. Бұл компьютерный клубқа келіп, біз КС 1-де 6-ны ойнадық, 5-ке 5. Өте қызықты ойын болды. Отырып айқайлап, короче, бірақ мен кадрларды түсіре алмай қалдым. Давай, давай. Так. Израиль деген Болды ма? Бұл тиктокты сендер Алтыбақан тикток арнасынан көрсеңдер болады. Өте күлкілі тикток болды. 500 мың просмотр жинады, достар. Операторы не умирают деген фраза бар. Достар, біз жұмаға бара жатырмыз, жұма намазға. Қасымызда бүкіл состав. Бәріміз иттен қорқып келе жатырмыз. Зефрикс бір минут алдын душта біраз сүртіп жатыр. Далада киім киіп кетіп бара жатыр. Мына забор топ екен да, самый защищаемый, охраняемый завод. Достар, короче, біз Тима екеуміз баня істеп жатырмыз. Қазір балалармен түсетін боламыз. Наконец-то нормальный уақытта, мынандай жарық кезде бассейнде әдемі болып тұр. Мына жерде Тима бізде отты дайындап отыр. Бірінші раунд бітті, голосуем. Голосуем. Мен бірінші дегенде қолдарың бүйтесіңдер. Давай, давай, давай. Бір, екі, үш. Давай, давай. Не болды, не болды, не болды? Давай, енді сен бастайсың. Біз мы черный емеспіз, да? Үшеулерің отырсыңдар, как группа Виагра. Ертең 50-ге келген соң, көмектеспейді даже Виагра. Повторяются слова, повторяются. Ана, мен просмотрым саны сен подписчигінен көп қой дегенге айтсай, родной. Жоқ, ол бітті. Мынау. Тихо, тихо, тихо. Ой, давай. Сен квадрокоптер емессің, сен ұқсайсың шыбынға. Сенің басыңнан таяды даже шыбын да. Мені таңдаған үшін. Достар, бізде мына жерде керемет мафия болып отыр. Стримда. Жоқ, андай. Ей, мен ойлаймын, қараңдар. Мен ойлаймын, Тұрар ол житель емес. Ол, может, комиссар ма деп ойлап тұрмын да. Қазір бізді дейтін бір адам. Мен ұшып кеттім, мені өлтіріп тастады. Может, ол кетіп қалған адам, ана мен Нони деп сеніп отырдым да, бір қарасам, Нони өліп қалған комиссар. Микрофонсыз сөйлей берейік. Иә, микрофон сөйлейік. Жаңғырық болады. Иә, жаңғырық болады. Қарындасы, Зефрикс не деп айтты? Айтайын ба жаңағы? Мен Нони. Бізде миллер. Достар, осымен біздің влогымыз аяқталады. Влог ұнаса, лайктарыңды басыңдар, комментарийларыңды жазыңдар және де арнаға тіркеліңдер. Қызықты влог болды деген ойдамын. Сендерге ұнады деген ойдамын. Осы 17 минут бірге болғандарына рахмет көп-көп. Барлықтарына пока, достар.